Шымкент қалалық мемлекеттік еңбек инспекциясы басқармасының басшысы Бауыржан Қалжанов сандарға жаттық. Бақ өкілдерімен өтетін баспасөз мәслихатына тыңғылықты дайындалып ақ келеді. Алдымен еңбек заңнамасына енгізілген өзгерістерді баяндап берді. Еңбек инспекторының айтуынша, қазіргі таңда азаматтық, еңбек және кәсіпкерлік кодекстерге, сондай-ақ халықты жұмыспен қамту туралы қызметкер еңбек міндеттерін қызметте атқарған кезде, оны жазатайым оқиғаларда міндет сақтандыру туралы заңдарға, актілеріне персонал беру жөнінде қызметтерді көрсету мәселелері бойынша жаңа механизмдер енгізілген. 2020 жылы 19 желтоқсанда қабылданған заңға сәйкес бұл жерде мынау еңбек саласындағы кемсітушіліктің болдырмау мақсатында бірқатар өзгерістер енгізді. Бұл жерде енді өздеріңіз бұқаралық ақпарат құралдарынан үнемі көріп отырасыздар. Мысалы, вахталық әдіспен жұмыс істейтін қызметкерлерде айлық алшақтықтық еңбек ақыларының төленуінде алшақтықтар болатын. Сол алшақтықты жою мақсатында осыны жаңағы вахталық қызметпен қамтамасыз ететін кәсіпорындарды, сервистік компанияларды негізгі жұмыс атқаратын жермен біргелікте жаңағы айлықтары бірдей жұмыс үшін бірдей айлық алу мақсатында арнайы механизм енгізіліп, бұл қолданысқа енгізілді. Бұл жерде өтелмелі қызмет көрсету шартының жаңа түрі енгізілді, ондай шарт алдын болмаған тұғын. Брифинг барысында спикер қаладағы еңбек қатынастарын жағдайын сөз етті, сандарды сөйлетті, мәселенің межесін көрсетті. Еңбек заңнамасының бұзылу жағдайлар негізгі себептерін де атады. Айтпақшы, жыл басынан бері 26 кәсіпорын жұмысшыларының еңбек ақы төленгенін жария етті. Еңбек ақы қарыздары бойынша жұмыс жүргіземіз. Бұл жерде бірінші кезекте бізде мынау жыл басынан бері орталық атқарушы органдардан талап күшейтіліп отыр. Осы өңірлерде тұрмыстық еңбек қатынастарын мониторингісін күшейтіңдер дегенбіз. Сондықтан бізде арнайы Шымкент қаласы әкімінің өкімімен мониторинг топ құрылып, бізде мәселелердің бәрі зерделенді. Сонда біздің өңірімізде 16 кәсіпорындар мен ұйымдарда 124 миллионға осындай жаңағы еңбек қауіптері анықталған болатын. Мониторингтік топтар мен үшжақты комиссиямыздың жұмысының арқасында бұл мәселелер толығымен шешілді. Брифинг соңында жыл сайын дәстүрлі түрде өтетін еңбек жолы конкурсына өтінім 1 шілдеге дейін қабылданатындығын мәлімдеді. Үміткерлердің бұл өтінімдері 13 тамызға дейін зерделеніп, министрлікке жолданады. Ал жеңімпаздарды марапаттау рәсімі қазан айында өтеді деп қорытты. Айта кетейік, еңбек кодексіне енгізілген өзгерістерге сәйкес Шымкент қаласы бойынша 1285 кәсіпорын электронды еңбек шартын жасасқан. Данат Балқыбекұлы, Нұрлан Ерсінбекұлы, Владимир Соколов, Нарты телеарнасының жаңалықтар қызметі.